Сәлеметсіздер ме, достар? Топты, ВКонтакте топта владелец беруге болады. Ол жақын осы жылы шықты. Әрине, керемет жаңалық. Топта владелец беру үшін Chrome-ға кіресіздер, браузерге. Одан кейін программа арқылы әзірше болмайды. Сосын кіреміз де, мысалы мен өз топ, өз страницамдамын міне. Одан кейін бізге полная версия деген керек міне астында. Полная версияға кіреміз. Полная версия кіргеннен кейін яғни топтың полная версиясы шығады. Сіздерде осылай шығуым шығады және мысалы үш нүктеге басамыз міне. Мен телефонмен жасап отырмын, ал компьютерде дәл осылай. Сосын управление сообществом дегенге басамыз. Участники дегенге басамыз. Участники міне. Мен жақын жазылушыларымның бірі Қуаныш Башаров. Сүйікті жазылушыларымның бірі. Және назначить руководителем басамыз бірінші. Одан кейін администратор дейміз. Назначить руководителем басамыз. Сізге сақ болыңыз дейді, сіз оны танисыз ба деген сияқты кісіге келтіріп тұр. Одан кейін назначить администратором дейміз. Болды. Одан кейін редактировать басамыз. Редактировать. Сіздерде міне назначить владельцем деген шығады. Ол барлығында шыға бермейді. Біріншіден жазушы саны 100 мыңнан кем болу керек, яғни топта. Өз аккаунтыңызға кіріп жүрген номер шамамен 2 аптаның ішінде ауыстырылмауы керек. Назначить владельца басамыз. Изменить владельца деген бар. Және топты сіз 14 күнде қайтарып ала аласыз, егер бір ойланып қалып жатырсаңыз. Изменить владельца басамыз. Получить код дегенді басамыз. Телефон номеріңізге код келеді тіркеген ВКонтактеге. Сосын владельцті ауыстыра аласыздар. Сізбен болған біліп жүремін, біліп жүремінге лайк басамыз.